Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Сіздердің назарларыңызға электротехниканың теориялық негіздері курсы бойынша үшінші зертханалық сабақты ұсынамын. Номер үшінші зертханалық сабақтың тақырыбы тұрақты кернеу кезінде сызықты пассивті элементтері бар тізбектердің электрлік күйін зерттеу. Жұмыстың мақсаты ток қабылдағыштарының тізбектей параллель және аралас қосындысындағы электр тізбегінің жұмыс принципін талдау. Зертханалық жұмыс бойынша жалпы мәліметтер жүктемелердің тізбектей қосылуы. Үште бірінші суретте схемада тізбектей жалғанған үш резисторлар у кернеуі мен энергияға қосылған. Осы тізбек бойымен тек бір ғана ток өтеді, яғни тізбектеліп тұрған кезде тізбектің кез келген бөлігінде ток бірдей болады. Кирхофтың екінші заңы бойынша тізбектегі жалпы кернеу әр жүктеменің кернеулерінің қосындысына тең. Яғни ол ом заңы бойынша кернеу ток пен кедергінің көбейтіндісіне тең болады. Сонда жалпы формуламыз U тең I R жалпы. R жалпы дегеніміз ол тізбектей жалғанған осы үш жүктеменің кедергілері. Енді осы тізбектің жалпы қуаты, осы әрбір бөлігіндегі әрбір жүктеменің қуатының қосындыларына тең болады. Яғни қуат формуласы ток пен кернеудің көбейтіндісіне тең. Жүктемелердің параллель қосылуы. Бұл жерде R1, R2 және R3 жүктемелері бір-біріне параллель жалғанған, яғни бір кернеудің астына U кернеуіне қосылған. Бұл жерде әрбір тармақтағы ток жүктеменің кедергісіне байланысты әртүрлі болады. Тізбектей жалғаған кезде тізбектің барлық бөлігінде ток бірдей болады да, ал параллель жалғаған кезде ток әртүрлі болады. Сәйкесінше тізбектей жалғаған кезде әр бөліктің кернеуі жүктеменің кедергісіне байланысты әртүрлі болады, ал параллель жалғаған кезде барлық тармақта да кернеу бірдей болады. Кирхофтың бірінші заңы бойынша осы параллель жалғанған тізбек үшін үште екінші суреттегі жалпы ток, мына жердегі жалпы ток ол әрбір тармақтың токтарының қосындысына тең, яғни I1, I2, I3. Енді әрі қарай формуланы түрлендіретін болсақ мына түрге келеді. Бұл жерде J дегеніміз ол кедергіге қарама-қарсы шама, кері пропорционал шама, яғни ол өткізгіштік. Кішкентай ағылшынша әріппен белгілейміз, яғни G жалпы ол жалпы кедергілердің өткізгіштігінің қосындысы. Сонымен соңғы формула I тең U көбейтілген G жалпы. Осы параллель жалғанған тізбектің жалпы қуаты мына формуламен анықталады, яғни U квадрат G жалпы. Егер тізбекте параллель жалғанған екі кедергі болатын болса, онда бірінші тармақтың және екінші тармақтың бойынан өтетін ток үште бірінші және үште екінші формула бойынша анықталады. Жүктемелердің аралас қосылуы. Бұл жерде кішкене күрделірек болады, яғни схеманың құрылымына байланысты әр бөліктің кедергілерін формула бойынша есептеп аламыз. Яғни үшінші А сурет, кейбір кедергілер параллель, кейбіреулері тізбектей жалғанған. Мына жерде бұл жерде R1 және R2 кедергілері тізбектей, ол R3-ке параллель және мына R1, R2, R3 осы үш кедергінің
үш жүктеменің жалпы кедергісі ол әр төртінші жүктеменің кедергісіне тізбектей болып саналады. Мұндай тізбектегі тоқтар үште үшінші суретте көрсетілгендей тізбекті кезекпен жинақтау әдісімен есептелінеді. Яғни бұл эквивалентті түрлендіру әдісі немесе жинақтау әдісі деп аталады. Бұндай схеманың жалпы кедергісін есептеу үшін алдымен R1 және R2 жүктеменің кедергілерін тізбекте жалған тұрғандықтан бір-біріне қосып есеп, қосып аламыз. Және оның екеуін R1 де R2 деп белгілейміз. Мынау түрге, мынау A суретін, B суретіндегідей түрлендірдік. Одан кейін R3 және R1 де R2 кедергілер бір-біріне параллель болғандықтан мына формуламен есептеп аламыз. Яғни көбейтіндісінің қосындысына қатынасы ретінде. Одан кейін мына жерде екі жүктемені біз есептеп алдық. R1, 2, 3 солай белгілейміз. Одан кейін соңғы жалпы кедергіні табу үшін R4 пен R1, 2, 3 кедергілерін қосып аламыз. Сонда бізде жалпы кедергі шығады. Оның енді кернеуін есептеу үшін мына жерде параллель болғандықтан UAB және жалпы кернеу бір-біріне тең, яғни ол дегеніміз I4 көбейтілген R1, 2, 3 кедергісі. Яғни мына жердегі ток пен мына жердегі ток бәрі бірдей болады тізбекте жалған тұрғандықтан. Яғни келесі I1 және I3 тоқтарды табу үшін осы енді алдыңғы сызбаға қараймыз. Мына жерде UAB кернеуі мына тармаққа да және мына тармаққа да бірдей болады, себебі параллель жалғанған кезде әрбір тармақтың кернеуі, параллель тармақтардың кернеуі бір-біріне тең. Яғни I1 тең UAB бөлінген R1 де R2, I3 осы жердің кернеуі осы тармақтың бойындағы кедергіге бөлінген тең. Қуат балансы. Кез келген электр тізбегінде қуат балансы болады. Яғни энергия көздерінен алынатын қуаттың қосындысы әрқашан пайдаланылатын қуаттың қосындысына тең болады. Яғни мына жердегі алғашқы тұрған қуат ол энергия көзінен алынған қуат және пайдаланылған қуат. Яғни қарапайым тілмен айтатын болсақ, өндірілген қуат пен тұтынылған қуат бір-біріне тең. Егер ЕК көзінің бағыты мен АК тоқ сәйкес келмесе, онда қозғалтқыш режимде істеп, қуат теріс мәнмен алынады. Яғни осы жалпы үшінші зертханалық жұмысты жасау мазмұны: бірінші, тармақталған және тармақталмаған электр тізбектерінің схемаларын жинау. Яғни ол дегеніміз жаңағы тізбекте параллель немесе аралас құрылған электр сызбаларын Electronics Workbench бағдарламасында жинақтайсыздар. Тұрақты кернеу желісіне кернеу және тоқ мәндерін қосып, тік жанама әдіспен өлшеу жүргізу. Яғни тік жанама дегеніміз жаңағы өлшеу құралының көмегімен немесе физикалық тәуелділік арқылы өлшеуді жүргізесіздер. Жұмыста тұтынатын қуатты өлшеу. Тәжірибелік берілгендермен қуат балансын тексеру. Яғни жұмысты орындауға нұсқаулық алдымен бірінші сіздер мынау мысал ретінде берілген тізбекте жалғанған үш жүктеме. Мына жерде параллель жалғанған үшеуі, ал мына жерде аралас түрде жалғанған. Осы үш сызбаны сіздер Electronics Workbench бағдарламасында жинап, олардың номиналды мәндерін мына жерде көрсетілген ұсынылған интервалдарда бересіздер. Яғни кернеу 100 бен 1000 вольтн аралығында, реостаттың кедергісі 50 мен 510. Тізбекті жинағаннан кейін тәжірибе жүргізуді бастайсыздар. Кернеу мен тоқтың тура және жанама әдіспен есептелген нәтижелері
3-те 1-ші, 3-те 2-ші және 3-те 3-ші кестелерге толтырасыздар. Яғни бұл жерде тура дегеніміз мынау өлшеу құралының алынған мәндер. Мына жерге жазамыз, ал жанама дегеніміз физикалық тәуелділік арқылы есептеп алған мәндеріміз. Бекітілген мәндер ол өздеріңіз мына жерде өз қалаларыңыз бойынша бекіткен номиналды мәндер. Яғни иену мәні 100 мен 1000 вольтн аралығында, ал кедергілердің мәні 50 мен 500 ом аралығында. Әрбір студент өзінің, әрбір студенттің жұмысы, схемалар бірде болғанмен таңдап алынған номиналды мәндеріңіз әртүрлі болу керек. Мына жерде параллель жалғанған кездегі, мынау аралас жалғанған кездегі мәндерді жазасыздар. Тізбектегі тоқ пен кернеуді жанама әдіспен есептегенде, яғни ом заңы қолданылады. Тізбектің эквивалентті кедергісі, яғни осы ом заңы арқылы есептелінеді. Жалпы сіздерге қажетті барлық формулалар берілген. Теориялық берілгендерді оқып түсініп шығасыздар. Әрі қарай өздеріңіз қажетті жерде жазылған тапсырмалар бойынша зертханалық жұмысты жасап, соңында қорытынды жасайсыздар. Одан кейін бақылау сұрақтарына жауап жазасыздар. Электр тізбегінің контуры, түйіні және тармағы деп нені атайды? Мысалы, мына жерде көрсетілген барлық 6 сұрақтың бәріне жауап жазасыздар. Негізгі әдебиеттер тізімі, өздеріңізге қажетті теориялық мәліметтерді қосымша осы әдебиеттерден алуларыңызға болады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.